Сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгін біз АСМР клавиатурасын өтетін боламыз. Бізбен бірге соңына дейін қарап, бізбен бірге өтейік. Видеоның соңына дейін қараңыздар, достар. Біз деген клавиатурадан өтіп, жаңа деңгейге өтіп, әрі қарай ойнайтын боламыз. Мына клавиатурадан басқан кезде АСМРдың дауысы шығады, иә, достар. Ютубтан бұл деген ең қызықты ойындардың бірі, яғни көп ютуберлер бұны ойнап түсіруде. Мен кішкене кешігіп қалған сияқтымын, бірақ сонда да видеоны до конца қарап, менімен бірге беговой дорожкадан өтіп, жақсы деңгейлерге өтейік, достар. Біз тіпті басқа ютуберлер өтпеген деңгейге де жетіп қалуымыз да мүмкін. Сондықтан видеоны соңына дейін қараңыздар. Мына қараңыздар, мынандай деңгейден өткен кезде мына жерде беговой дорожка тұрады. Мына қараңыздар, осылай беговой дорожкадан біз деген 3000-ға дейін жеткізсек, әрі қарай өтуге болады екен. Мына қараңыздар, мына көпір, мә, достар, мына қараңыздар, мына көпірде тез тез жүгіру керек екен. Мына көпір деген біраз уақыттан кейін жоғалып кетеді екен. Мынаны қараңыздар, әр өткен деңгейде беговой дорожканың жүру жылдамдығы басқалардан қарағанда көп болады екен. Мына қараңыздар, достар, осыны біз тез тез өту керек. Мына қараңыздар, мына толқынның артынан еру керек, достар. Сонда тез жүгіретін боламыз, тез тез жүгір. Ой, достар, мынаған енді тез тез жүгіру керек. Бұған енді беговой дорожкамызды, деңгейімізді көтеріп, сол кезде ғана өтпесек, былай өте алмайтын сияқтымыз. Мына толқыннан өту керекпіз. Басқалар өтіп қойған шығар, өйткені олардың беговой дорожканы сатып алады ғой. Біз сияқты обычный адамдар бұны өзіміздің еңбегімізбен өту керек екен, достар. Қымбат қымбат ақшаларға сатып алады екен. Бізде ондай ақша жоқ, сондықтан, өйткені менде көп адамдар видеомды тіркелмей қарайды екен, сондықтан Ютубымда ондай мүмкіндік жоқ. Сондықтан өз еңбегімізбен бірге бәріміз өтейік. Мына қараңыздар, осы қазір жоғалып кеткеннен кейін қайтадан қосылған кезде сразу жүгіріп кететін боламыз, өйткені уақыт кетіп қалса, біз жерге түсіп өліп қаламыз. Сондықтан қайтадан бастау керек. Мынандай мына толқыннан өтеміз, достар. Мына қараңыздар, үлгеремін бе екен, үлгермеймін бе екен? Артында толқын келе жатыр, сол толқыннан өткен кезде үлгереміз. Міне, достар, мына жерден өту үшін менің деңгейім жоғары болу керек сияқты. 27-тен 30-ға ма, 35-ке ма, сондай уақытқа жеткізу керек сияқты. Үлгермейтін сияқтымын, достар. Мә, тез, тез, тез! Ой, достар, үлгермей қалдым. Маған деген көп уровень жинау керек екен, сондықтан бұл уровеньнен әлі өте алмайтын сияқтымыз. Өзіміздің еңбегімізді жинайтын болсақ, тіпті одан да, егер осыдан көп деңгей жинау үшін маған тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Сонда басқа ютуберлер сияқты менің де сондай скин алуға, беговой дорожка сатып алуға және басқа да ивенттер сатып алуға маған возможность болады. Өйткені сіздер тіркеліп отырсаңыздар, лайк басып, видеоның соңына дейін қарасаңыздар, маған көп пайдасы тиеді. Мә, достар, мына жерде бері қарай қайтадан келе алмайды екенсіңдер. Бір этаптан өткеннен кейін артқа қайтуға болмайды екен. Мен артқа қайтып жүрсем